Автобустардың жүру бағытын телефондағы қосымша арқылы ғана емес, аялдамадағы картадан да білуге болады. Бұндай әдісті Петропавлдық 17 жастағы оқушы ұсынып отыр. Алихан Көшербаевтың идеясымен қолға алынған тың тәсіл қалада әзірге 7 аялдамада қолданылуда. Инфобас автобустардың бағытын аялдамаға қашан жететін лезде анықтап беретін қосымша. Бұл бағдарламаны әсіресе жастар көп қолданады. Алайда заман игілігін егде жастағы адамдар түсіне бермеуі мүмкін. Әрі кез келген уақытта ұялы телефоның сөніп қалуы ықтимал. Мәселенің шешімін 17 жастағы Алихан Көшербаев тапты. Ол автобустардың қай бағытта жүретінін білмей қиындыққа тап болған адамдарды жиі байқағанын айтады. Сол үшін қоғамдық көліктердің қозғалатын жері белгіленген карта әзірлепті. Мектеп оқушысына Қазұрбан жобасының өкілдері көмек қолын созған екен. Әзірге бұл карта 7 аялдамаға ғана орнатылыпты. На данный момент покрыта карта Рахмет және ЦУМ сауда орталықтары мен Алтын Арман базарына жақын жердегі аялдамаға орнатылды. Тағы Мир және Северный көшелері вокзал аялдамасында да бар. Алдағы күндері тағы бірнеше жерге қоюды жоспарлап отырмыз. Жаңашылдық көпшіліктің көңілінен шығыпты. Жолаушылар картаның түсінікті әрі ыңғайлы етіп әзірленгеніне ризашылығын білдіруде. То, что повешали вот схему маршрута. Өте қолайлы екен. Картаға назар салып, тиісті автобусының қай бағыт бойынша жүретінін біліп аласың. Я считаю, что правильно сделали. Телефонның қуаты әсіресе қыс кезінде тез жұмсалады. Сол кезде картаның септігі тиеді. Керегінде жылдам тауып алуға мүмкіндік бар. Жалпы қала аумағында 22 бағыт бойынша 200 автобус қатынайды. Маржан Қасымбек, Анастасия Остырта, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.